Аргентиналық сүңгуір қайық жоғалып кеткен аймақта жарылыс болған. Мамандар түрлі акустикалық зертханада тіркелген шуды зерттегеле осындай қорытынды жасап отыр. Айта еткен жөн, әскери теңіз күштеріне тиесілі Сан-Хуан сүңгуір қайығының экипажы соңғы рет 15-ші қарашада байланысқа шыққан. Бортында экипаждың 44 мүшесі бар кеме Исла Гранде аралынан қайтып келе жатқан еді. Іздестіру операциясына 10 елден 4000-ға жуық адам тартылған. Алайда әзірге еш нәтиже жоқ. Мамандар сүңгір қайықтың бортындағы оттегі таусылуға таяп қалғанын айтып, дабыл қағып отыр. Негізі су көлігі 2014 жылы жөндеуден өтіпті. Кейбір мәлімет бойынша жөндеу сапасыз жүргізілсе керек. Соның кесірінен 3 жылдан бері түрлі ақаулар пайда бола бастаған. Ал жоғалып кеткен экипаж мүшелерінің туыстары бәріне әскери теңіз күштерінің басшылығы кінәлі дейді. Олардың айтуынша әскерлер әуелден-ақ жарылыс туралы білген. Алайда экипаж мүшелерінің жақындарына тіс жармай босқа үміттендіріп келген деген пікір жиі айтылып жүр. Дұға қылудан басқа амал бар ма? Жоғалып кеткен жақындарымыз тірі оралады деген сенім селдіреп барады. Егер анық ажалы жетсе, тым құрса денесі табылу керек қой деген ойда маза бермейді. Бүгін жүрегім бір жамандықты сезгендей ерекше қобалжып едім. Енді міне жарылыс туралы хабарды естіп, төбемнен жай түскендей болдым.